Сіздер Дархан дала жобасын көріп отырсыздар. Қалалар мен ауылдар, кәсіпорындар мен мәдени орталықтар, іскер адамдар мен өнерлі жандар. Кең байтақ елімізді шарлап жүргендегі мақсатымыз, оның ғажайып әрі алуан түрлі сұлулығымен сіздерді таныстыру. Сонымен қатар әр салада үлкен белестерді бағындырған, шыққан шыңы өзгеге үлгі боларлық азаматтарды халық арасында кеңінен насихаттауды бастаймыз. Шығармашылық ұжым болып, тәуелсіздіктің 25 жылында елмен бірге өскен ел азаматтарының тағдырын, жүрген жолын, өткерген қиындықтарын тілге тиек етеміз. Сырлы суреттің түсінер жанға айтарым ол, біреу дайын туыны басқа жағынан көрсе, енді бірі оны мүлде басқаша елестеді демес пе. Әлемдік көрмелерде ақ матаға шашылған бояудың өзі бірнеше мың долларға бағаланып жатса, бүгінгі кейіпкеріміздің де туындысы одан асып түспесе кем қалмайды. Ендеше танысайық, суретші Серік Буксиков. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Серік Буксиков 1973 жылы 27 маусым күні қазіргі Атырау қаласы бұрынғы Гуриевте дүние келген заманауи суретші, жанына жақын жанр поп-арт. Жастайынан сурет салуға қылқалам ұстап, шимақ шатақ бейнелеуге әуес болған. Колледж қабырғасын тәмамдаған соң арман қуып Алматы қаласына, қазіргі Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясына 1995 жылы оқуға қабылданады. Студенттік жылдардан бастап өнер саласында жемісті еңбек жолын бастайды. Суретші десек, бірден қылқаламын алып, мольбертін асынып, шығармашылықтың шыңырау шыңын іздейтін адамдарды елестететініміз жасырын емес. Ал бүгінгі кейіпкеріміз ерекше жан, өйткені ол заманауи суретші. Оның айтуы бойынша адам шығармашылыққа түбегейлі кіріп кетпеу керек, өйткені ол адам үшін қауіпті екен. Я родился в городе Гурьеве. Мен қазіргі Атырау қаласы бұрынғы Гурьев қаласында дүниеге келгенмін. Өнермен 2 жасынан бастап айналыса бастадым. 2 жаста болғанда автокөліктерді қағаз бетіне түсіруге үлкен ынта пайда болды. Міне сол автокөліктерді салып бастадым. Сол балабақша бөлмелерінен басталған бала қиялдағы суреттер арада бірнеше жыл өте әлемдік сурет көрмелеріне апаратын даңғыл жолдың алғашқы баспалдақтары екенін ешкім білмесе керек. Ең бастысы анасы Серіктің сурет салуға деген ынтасын байқап, бетінен қақпай көңіл бөлген. Әйтпегенде бәрі керісінше болса, таланттың енді қызуала бастаған ұшқыны сөніп қалмасына кім кепіл. Бүгінде Серіктің қолынан шыққан суреттер халықаралық өнер көрмелерінде әлем назарына ұсынылып жүр. Мысалы, 2014 жылдан бастап 2 жыл көлемінде Сингапур, Оңтүстік Корея, Қытай, Голландия, Венгрия сынды мемлекеттердің астаналарында Серіктің суреттері өнер сүйер жұртшылыққа сыр шерткен. Бала кезінде ешқашан суретші болмаймын деп ойлайтынмын. Бірақ ақыр аяғы қазіргі сурет салу өнері визуализацияны талап ететінін түсіндім. Мысалы, суретші ешқашан пайда көріп, ақша таппайды деген түсінік біздің өткенімізден қалған дүние. Кеңес одағынан қалған түсінік. Дұрыс, өйткені сол уақытта визуализация деген мүлде болмаған. Сондықтан қазір бұрынғы түсініктерді мүлдем жою керек, қай салада болмасын. Қазіргі зымыраған уақыт пен жаһандану дәуірінде аймақтық брендинг қалыптастыру жұмысы ілгері жылжып, өмірімізге сіңісіп барады. Аймақтық брендинг дегенге арнайы тоқталып өтсек, қарапайым қараша халықтың тілімен айтсақ, әр облыс немесе әр аймақ өзін визуалды түрде таныстыру үшін көзге оңай жатталып, сол аймақты айтқанда бірден еске түсетін логотиптің болуы және халық арасында кеңінен танылуы. Осы турасында Серіктің ең айтулы еңбектерінің бірі Оңтүстік Қазақстан облысының аймақтық брендін жасап шығару және қалыптастыру жобасы. Ол осы жобаны іске асыру үшін арнайы Оңтүстік Қазақстан облысын аралап, әр ауданына барып экскурсия жасап, облыстың тарихы мен дәстүрін, өмір сүру мәдениетімен танысып, 20-дан астам логотип ойлап тапқан. Логотип мазмұнында негізінен оңтүстіктің ең маңызды деген мәдени орындары мен ұлы Жібек жолының бейнесі сомдалған. Айтпақша, елімізде осы саланы кешен түрде жүзеге асырушылардың бірі суретші Серік. Мне кажется, что территориальный брендинг. Менің ойымша аймақтық брендинг түсінік үшін ол визуалдық толықтыру немесе визуалды символдардың идентификацияланған жүйесі, яғни өзінің туындысында психоэмоционалды эффект беретін ұғым. Басқасының бәрін екінші орынға шегереміз, өйткені аймақтық брендинг мен үшін сурет болып табылады. Ал біздің өңірлер, облыстарымыз осы саладан кенжелеп қалғаны жасырын емес.
негізінде көптеген мамандардың айтуы бойынша, аймақтық брендинг сол аймақтың дамуының ең маңызды факторларының бірі. Мысалы, шетелдік инвесторларды да сол аймаққа тарту үшін ең бірінші өлкеңді өте әдемі қылып таныстыру басты міндет. Сондықтан да бұл сала сырт көзге сұлулықты талап етеді. Ал одан бөлек елімізде 14 облыс бар деп қарастыратын болсақ, әр облыс өзара бәсекеге қабілетті болу үшін де аймақтық брендингтің көмегіне жүгінсе болады. Серіктің асыл жарымен таныстығы қашан және қалай басталды? Араларындағы махаббат ұшқыны қашан пайда болып, қалай өрбіді? Бұл сұрақ өте қызық болды. Өйткені шығармашылық адамдар сезімтал келеді емес пе? Біз Серік екеуміз 2012 жылдың аяғында танысқан болатынбыз. Сол уақытта мен суретшілер одағының көркем сурет галереясында жұмыс істегенмін. Мен оны бір жыл бұрындай білетінмін. Өзім сол әлеуметтік желіде өзім қосылдым оған дос ретінде. Содан кейін бір екі күннен кейін ол маған хат жазды. Бүгінде Серік Айдай сұлу қыздың әкесі, отбасының мақтанышы. Жұбайы Дананың айтуы бойынша екі жасар қыздары әкесінің аузынан түсіп қалғандай. Тағы бір нәрестені күтіп отырған бақытты отбасының шаңырағы сурет галереясында. Үйге кіреберістен ақ сурет салатын мата мен әртүрлі бояудың иісі аңқып тұр. Серік көркем сурет галереясының әрі шаңырағының отесі Данаға туынды арнады мекен. Салды. 2013 жылы көркем сурет галереясын ашқан болатынбыз. Сол алғашқы бірінші көрмесін ол маған ұсынды. Үлкен үш әдемі менің суретімді салды. 2-2 метрлік суреттер. Содан басқа көптеген суреттер салған. Маған арнап, иә. Содан кейін Будапештте болған көрмеде менің портретім болды. Қазақи образда. Шығармашылық адамдар әрдайым ізденіс үстінде жүретіндіктен, олар үшін арнайы ақылдасатын, пікір алмасатын, тәжірибе бөлісетін ортаның болуы маңызды. Бір орында тұралап, тоқырап қалмас үшін қажет. Серіктің сондай достарының бірі шығармашылығын қолдайтын өнердегі жолдасы Евгенийдің де пікіріне құлақ астық. Чем отличительная черта, наверное, да, Серика? Серікті басқалардан ерекше қылып тұратын қасиеті ол қазіргі заманауи суретші. Өйткені қазіргі уақытта елімізде заманауи сурет саласымен айналысатын соңғы технологияларға машықтанған суретшілер өте аз. Барлығымыз байқап жүреміз. Қазіргі уақытта суретшілердің басым бөлігі бұрынғы академиялық бағытта ғана жұмыс істейді. Яғни заманның ағымынан алшақ. Ал Серіктің туындылары мүлде басқа. Тек қана алға қарап, туындыларымен ақ көптеген түйткілді мәселелерді көтере біледі. Расымен де Серіктің қолынан шыққан әр туындының астарында шешімі күрделі, мазмұны зор, мағына жатыр. Мен суретші екенімде бір бағытқа ғана байланып емес, саласына байланысты соңғы жаңалықтарды ескере отырып ізденеді. Туындыларын аяқтай сала тек көрген адам ұнатсын, тамсансын деп емес, жарыққа шыққан туындысымен бірге бір мәселенің шешіміне апарсын деген сеніммен, үмітпен дүниеге әкеледі. Қысқасы, қарымы мықты, қылғаламымен қоғамға оң өзгерістер әкелсем дейді. Бүгінгі кейіпкеріміздің айтары осы болды. Сіздермен бірге болған Дархан Дала бағдарламасы. Өмір суреттеріміз қанық түстерге толы болсын. Амандықпен жүздескенше.